Арнамызға жаңадан қосылған барша көрермендерімізге таң шуақты болсын дейміз. Тікелей эфирде Қайырлы таң Ақтөбе ақпараттық сазды бағдарламасы. Дәл осы тұста қонақжай студиямызға жайғасқан мейманымыз бар. Таныс болыңыздар. Камила Азатбайқызы, Ахмет Байтұрсынұлы атындағы лингвистикалық мектеп гимназиясының тарих пәнінің мұғалімі. Қош келдіңіз, Камила хан. Қайырлы күн. Құрметті Қайырлы таң Ақтөбе бағдарламасының ұжымы, көрермендері, барлықтарыңыз осындай атаулы керемет мерекемен мерекеде кездесіп жатқаныма өте қуаныштымын. Барлықтарыңызға мереке құтты болсын. Сізді де құттықтаймыз осы бір айтулы мерекемен. Рахмет. Енді осы күннің осындай бір айтулы мерекеде тарихқа көз жүгіртпесек болмайды. Сол бір сонау 1991 жылдан бастап бүгінгі уақытқа дейінгі біздің тарихымыздың жалпы маңыздылығына өзіңіз тоқталып өтсеңіз. Керемет сұрақ, үлкен рахмет. Жалпы тәуелсіздік деген сөзде кез келген азаматтың бойында жылулық, бойымызда күш, қуат болады. Әрине, 31 жыл деген ол көп те емес, аз да емес. Сонда 19-шы ғасырдың бірінші жартысынан бастап жалпы 1916 жылғы басталған ұлт-азаттық көтерілістерден бастайтын болсақ, алаш қозғалысының ұлт зиялылары, қоғам қайраткерлерінің осынау біздің қазіргі кезде мысалы тәуелсіз елде еркін өмір сүріп жатқанымыз осы ата-бабаларымыздың аңсап кеткен тәуелсіздігінің арқасында деп толық сенеміз. Және бұл тәуелсіздікпен кез келген қазақстандық бойын еркін ұстап, мемлекетінде еркін жүріп, мақтан тұтатындай дәрежеде деп сенемін. Жалпы осы кезеңде біз тарихшылар ретінде бізге көбіне тәуелсіздік мерекесіне орай көптеген шаралар, көптеген тәрбие сабақтары, ашық сабақтары өткізіледі. Негізінде мектеп бағдарламасына сәйкес тарих пәні біз білеміз 5-ші сыныптан 11-ші сыныпқа дейін өтеді, 5-ші сыныптан басталады. Дегенмен осы кезеңде тарихты оқыту, болашақ ұрпақтың бойында отан сүйгіштік, патриоттық сезімді ұялату тек қана тарих пәнінің мұғалімдерінің бойында ғана емес. Өйткені барлық педагогтарға қатысты деп білемін. Сонымен бірге осы отан сүйетін патриот азаматтардың халқымыздың барлығының міндеті деп санаймын. Осы орайда тағы бір айта кететін жағдай, тарихшыларына емес деп айтқан себебім, біріншісіна мектеп табалдырығын аттаған жаңа жас бүлдіршіннен осы жас түлек болып жаңа өмірге қадам басатын жас түлектің бойындағы патриоттық сезімнің барлығын осы мектептің білім мекемелерінің барлық педагогтарының міндетіне жатқызылады. Оған мысал, тәрбие сағаттары кез келген мереке болсын, кез келген атаулы мерекелерде ұйымдастырылатын іс-шаралар осының барлығы жалпы педагог қауымның негізгі міндетіне жатқызуға болады. Енді осы бір тәуелсіз ел болып қалыптасқанға тоқталайық. Жалпы қалай қалыптасты, осы бір ұлтты валюта қашан шықты, сол жайлы өзіңіз толық ақпарат бере өтсеңіз. Жалпы жаңа айтқандай 31 жыл бойы жалпы аз да емес көп те емес тәуелсіздік мерекесіне орай тәуелсіздік алғаннан бастап өзіміздің мысалы тәуелсіздіктің символы ол ұлттық валюта. Ұлттық валютамыздың болуы және де қазіргі кезде басқа елдермен өзіміздің мемлекетті салыстырсақ жалпы Қазақстан басқа елдермен тең дәрежеде, сонымен бірге басқалар бізбен бәсекелесе алатындай жағдайдамыз. Оның негізгі айғағы осы тәуелсіздікте 31 жыл бойына жалпы жасалған барлық жетістіктерді атап өтуге болады. Мысалы, 97 жылдан бастап жаңағы Астана қаласының Астана Қазақстан Республикасының астанасы болуы, оның әрбір ғимаратының құрылысы, әрбір ғимаратының тарихына тоқталсақ, оның барлығы үлкен жетістік деп білеміз. Және де кез келген ауданда, кез келген облыстардағы жасалып жатқан шаралар. Сонымен бірге еліміздің өркендеуі, тағы да осы жерде тағы бір айта кететін жағдай, мысалы дүние жүзі бойынша барлық мемлекеттік ұйымдардың барлығы Қазақстан мемлекеттік ұйымдарға мүше, оның бөзі үлкен бір жетістік деп санаймыз. Жалпы енді 91 жылдан бастап осы бір 2000 жылдар аралығында бізде қазақ елінде өте бір маңызды деген заңдар, біздің ұлттық рәміздеріміз қабылданған болатын. Жалпы одан кейін 2000-нан бергі жылға қарай өтсек, біздің қазіргі уақыттағы жетіп жатқан жетістіктеріміз бар. Дамып жатқан жаңағы білім саласы бар, ғылым саласы бар. Жалпы бұның барлығы осы бір тарих сахнасында қалай қалып жатыр?
тарих сахнасында ойып тұрып орын алды деп есептеймін. Мысалы, қазіргі біз мектеп қабырғасында білім беріп қана қоймай, біз оларға үлкен болашаққа қадам басуға үлкен мүмкіндік береміз. Үлкен мүмкіндік береміз, және де оқушыларымыз, бізден түлеп ұшқан түлектеріміз басқа мемлекеттерге барып, өзіміздің, яғни қазақтардың, біздің қазақтың қандай екенін, қайсар халық екенін, сонымен бірге осындай тәуелсіздікке қалай жеткенін сезінгендіктен басқа елде еркін орнынан тұрып сөйлей алатындай дәрежеде ұрпақтарды тәрбиелеп жатырмыз. Сонымен бірге көптеген жетістіктерге жеттік. Жалпы енді осы біздің қазіргі уақытта тарихымыздың дәріптелу барысына тоқталсақ, иә? Қазіргі уақытта біздің мұғалімдеріміз, педагог мамандарымыз осы бір тарихымызды жеткілікті жеткізе алды ма? Дәріптелуі жоғарғы дәрежеде деп мен толық сеніммен айта аламын. Жаңағы айтқандай, сыныптан тыс шаралардың ұйымдастырылуы, пәндерден бөлек сыныптан тыс шаралардың ұйымдастырылуы, ашық тәрбие сағаттардың болуы, сонымен бірге біз мектеп бағдарламасында тек мектептің ғана жоспарымен жүрмейміз. Біз мысалы басқа мемлекеттік мекемелер, оған мысал келтіретін болса, қазіргі кезде өзіміздің лингвистикалық мектеп гимназиямызда 13-ші және 16-ші желтоқсанда бізде тарих әдістемелік бірлестігінің ұйымдастыруымен тәуелсіздік күніне байланысты үлкен шаралар ұйымдастырылды. Бұл жерде өздеріңіз білесіздер, қазіргі кезде қазіргі жастардың бойында еркіндік бар. Кез келген ортаға барған кезде өзінің ойын толық жеткізе алатындай дәрежеде деп толық айтамын. Оған себеп қазіргі кезде дебат клубының ұйымдастырылуы, және де интеллектуалдық ойындарға белсене қатысуы, сонымен бірге осының барлығы үлкен дәлел бола алады. Мысалы, осыған тоқталатын болса, мысалы, дебат клубында бізде ұйымдастырылған шараларда оқушылар өзінің патриот екенін, тарихтан қаншалықты дәрежеде ата-бабаларымыздың жасаған ерліктерін, жасаған барлық іс-шараларының барлығын толық жеткізе алды. Сонымен бірге Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінің тарих факультетінің білдей мамандары, керемет тарихшы ұстаздарымызбен бірге қазіргі мектеп қабырғасында оқып жатқан оқушылармен үлкен кездесулер, дөңгелек үстелдер ұйымдастырылып, солармен бірге теңдей дәрежеде өз ойларын толық ортаға салып, өзіне деген үлкен бір тарихи мәліметтерді алып жатыр. Енді Камила ханым, қазіргі таңда жаңа Қазақстан қалыптасып келе жатыр дейміз. Бұған пікіріңіз қалай? Болашақта не күтіп тұр? Болашақта егер де осындай біздің жас ұрпақтың бойында патриоттық сезім дәл осындай қалыпта жалғасатын болса, сонымен бірге жаңа айттым ғой, басқа елдер біздің елімізбен бәсекелес. Яғни бізбен бәсекелесетіндей дәрежеде, егер дәл осыны біз әрі қарай жаңағыдай патриоттық сезіммен бірге барлығымыз жұмыла көтерген жүк жеңілдемекші, президентіміз Кемелұлы Тоқаевтың жаңа Қазақстан бағдарламасына сәйкес барлық шараны бірге жұмыс жасасақ, біз міндетті түрде манағы айтқан әлемдік жоғарғы ең беделді мемлекеттердің қатарында боламыз деген толық сенімдемін. Енді өзіңіз тарих пәнінің мұғалімісіз, оқушылармен тығыз қарым-қатынастасыз. Жалпы оқушылар тәуелсіз елдің тарихын қаншалықты біледі? Тәуелсіз елдің тарихын толық біледі деп айта аламын. Жаңа айтқандай, жаңағы мектеп табалдырығын бастауыш сынып оқушыларынан бастап, қазіргі тәуелсіздік дегенде барлығы жаңағыдай кеудесін қуаныш кернеп, өздерінің жаңағы сезімдерін білдіріп жатады. Көбіне мына сыныптан тыс шаралар тек қана сабақпен ғана шектелмей, өздері жаңағыдай шараларға қатысып, өздерінде бір керемет сезім бар, барлығы толық дәрежеде дәріптей алады. Жалпы осы оқушыларға тарихты толығырақ түсінікті жеткізу үшін бірнеше шаралар ұйымдастырады дедіңіз. Жалпы қазіргі уақытта мұғалім ретінде өзіңіздің әдістеріңізбен бөлісіп өтсеңіз. Әдістеріміз, жаңа айттым ғой, қазіргі жастар өзінің ойын толық жеткізе алады, және де қайсар. Мысалы, қазіргі кезде мысалы дебат клубына көп көңіл бөлініп жатыр. Бұл деген сөзіміз, балдарға барлық мүмкіндік берілді деген сөз. Яғни сол мүмкіндіктерді оқушылар әрі қарай пайдаланып, өздерінің ойын толық жеткізіп, болашақта өзінің нық қадаммен алға қоятын мақсатына жетеді деген сенімдемін. Және де интеллектуалдық ойындар деп мен толық айта аламын. Мысалы, бұрынғы дәстүрлі бағдарлама бойынша салыстыратын болсақ,
қазіргі кезде оқушылардың бойында бір ерекше жаңағы қабылдауы да, мысалы, теориялық жағынан емес, көбіне ойын түрінде, немесе жаңағы сайыс ретінде, турнир ретінде өткізілсе, оқушыларда біріншіден қызығушылық болады, екіншіден бәсекелестік болады, соның нәтижесінде әрі қарай өзін өзі ізденіп, біз тек бағыт-бағдар беріп, оқушылар әрі қарай өздері алып, бізде кейде жоспардан тыс, яғни мысалы, біз интеллектуалдық ойынды жоспар құрамыз, жоспардан тыс өте жоғарғы дәрежеде мысалы жасалып жатқан жұмыстарды біз көреміз. Ал енді жаңа сөз арасында дебатты айтып қалып жатырсыз. Енді бірнеше рет айтыңыз, бірінші орынға қойып жатыр десек те болады. Жалпы дебаттың берер пайдасы қандай? Дебаттың берер пайдасы кез келген азаматша ол өзінің ойы бар, өзінің үні бар, өзінің пікірі бар. Ал біздің міндет, яғни дебат ұйымының негізгі міндеті, кез келген сол оқушының өзінің ойын толық ортаға салып, жеткізе алатындай, ертеңгі күні басқа елге барып, сіз қазақстандықсыз, не айтасыз дегенде, өзінің тәуелсіздігін, өзінің елін, өзінің жерін мақтан тұтып алатындай дәрежеде керемет көмектеседі деп айтамын. Тамаша. Ал енді Камила ханым, өзіңізді осы бір айтулы мерекемен тағы да шын жүректен құттықтаймыз. Осы бір ретте өзіңізден құттықтау сұрайық, көрермендерімізді құттықтай өтсеңіз. Қазақ елінің тәуелсіз ұрпақтары, құрметті қазақстандықтар, Ақтөбе тұрғындары, осы тәуелсіздер тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын, еліміз ғұмырлы болсын, және де бабаларымыздың аманаты тәуелсіздік мерекесі құтты болсын. Тамаша. Арнайы уақытыңызды бөліп келгеніңізге мыңда бір алғыс айтамыз. Тек қана еңбегіңіз еленде берсін. Ұстаздық өміріңіз алға қарай баса берсін. Мақтанар шәкірттеріңіз көп болсын дейміз. Қымбат көрерменіміз, бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Осы бірде Қазақстан халқы ассамблеясы, жалпы мақсаты барлық этнос өкілдерін бір мақсатқа ұйыстыру, осы бір еліміздің әрмен қарай дамуына үлес қосу. Енді тарихқа бір көз жүгіртейік, осы бір ретте әріптесіміз арнайы сюжеттен дайын болатын. Ендеше қымбат көрермен, құлақ түріп тыңдап алыңыздар.